Армардақтаған 25-тер компаниясының эфирінде айтарым бар бағдарламасы студия тізгіншесі Бекбол Мырзахан. Бүгінгі хабарымызда біз сурет әлеміндегі тың жаңалықтармен танысатын боламыз. Осы төрдегі сауалдарымызға жауап беретін мейманымыз студиямыз келіп жайғасып отыр. Мейманымызға пікірлеріңіз бар болатын болса, төменде көрсетілген байланыс желілеріне хабарласа аласыздар. Асылхан, студиямызға қош келдіңіз. Кешірім. Енді осы өнер әлемінде енді бір қатар жаңалықтар болып жатыр. Оны қазір сіз жіті таныстырып өтесіз деген енді ойдамыз. Дегенмен де айта кететіні, Павлодар өңіріне жалпы сурет әлеміне өзінің бір сүбелі үлесін қосқан Бота Қабыкенұлына арналған енді бір тың жаңалықтар да болып жатыр екен. Жалпы осы жайында кішкене құлақ қағдар етсеңіз сөзсізде. Рахмет сұрағыңызға. Иә, дұрыс айтасыз. Осы 1-ші қаңтардан бастап осы Бота Қабыкен ұлының 70 жылдық дүние келуіне 70 жыл толып отыр. Соған байланысты бізде Павлодар облыстық көркем суретінде Бота Машраповтың жеке көрмесі өтілуде. Және де Назарбаев даңғылында мемориалдық тақтасы орнатылды. Осындай өте үлкен қуанышты жаңалықтарымызбен мақтана бөлісе аламыз. Бота Машрапов өте дарынды суретші, тек суретші емес, әрі мүсін өнерімен де айналысқан. Жаңағы Павлодар қаласының көптеген жаңағы мәдениетінің облыстың мәдениетінің дамуына өте орасан зор үлесін қосқан. Жаңағы Павлодар жаңағы жерінің тумаларының 20-дан астам ескерткіштері мен бюсттерін жасаған. Соның ішінде атап өтетін болсақ, жаңағы ауған соғысы құрбандарына арналған ескерткіш және Антон Павлович Чеховтың ескерткішін айта аламыз. Қаламыздағы және қысқы маусымдағы мұз қалашықтарының да пайда болуына жаңағы себепке болған Бота Машрапов. Түсінікті, келесі сұрақ енді. Бізде осы мемориал тақта бұл кісінің тұрғылықты тұрған мекен жайында, яғни үйінде орнатылған ба? Жоқ әлде шеберханасында қойды ма? Иә, сол шеберханасының маңында Назарбаев даңғылы 174-ші үйде орнатылды. Барып тамашалап көрсеңіздер болады. Түсінікті, керемет. Көрмеге оралайықшы. Қаншаға тарта жұмыс қойылды? Оның ішінде енді естіп жатырмыз, бұл кісінің жұмыстары көбінесе жеке коллекцияда сақтаулы екен. Иә, жеке коллекцияларда, музей қорларында да сақтаулы. Біздің көрмеміздің өзінде жаңағындай ол кісінің әрине жұмыстары да бар, және де бізге уақытша ұсынылған жұмыстары қазір көрмеде ұсынылуда. Жаңағы 30-қа тарта жұмысы сіздердің назарларыңызға ұсынылады. Ол жақта тек жаңағы кескіндеме ғана емес, сәндік қолданбалы өнер де көрсетілген. Түсінікті. Жалпы енді бұл картиналардың енді қандай да бір белгілі бір тарихи оқиғаларға қатысы барларда бар екен, иә? Оны белгілі суретші Сәрбай Шұрановтың өзі көрме кезінде атап өткен болатын, иә? Жалпы енді бұдан бөлек қандай да бір тағы да экспозициялар ашылып жатыр ма сіздерде? Әрине, осы жылдан бастап бізде ай сайын бізде тұрақты жаңағы көрмеміз ауысып тұрады. Соның бірі осы кеше ғана өз жұмысын тамамдаған Күләш Байсейітованың туылғанына 110 жыл толуына байланысты театр, опера, балет көрмесі жұмыс жасады. Көптеген көрермендерді қарсы алдық. Жаңағы музыкалық колледжден де өте қызығушылық танытқандар өте көп. Және ол кеше ғана өз жұмысын тамамдады. Ал бүгіннен бастап Павел Яковлевич Сальцманның жеке дербес көрмесінің ашылуына сіздерді шақырамыз. Бұл көрме жайлы кішкене толық айтып өтсеңіз. Бұл көрме график, кескіндемеші, суретші Павел Яковлевич Сальцманның жеке көрмесі болып табылады. Ол кісі жаңағы әскери отбасыда дүниеге келген, және де әкесінің жаңағы зиялы қауымдармен жаңағы араласуы арқасында өзі өте белсенді жұмыс жасаған, соның арқасында баласында осы бейнелеу өнеріне тартқан. Сол арқылы осы үлкен өнерге жол тартылды. Және де сол арқылы ол кісі көптеген жаңағы өнерін қазақ
бенелі өнерінде танытты. Қазақ фильм студиясында суретші безендіруші жұмысын атқарып, көптеген жынағы қызметтер атқарған. Түсінті. Бұл ретте сіздерде балаларға арналған жобаларда қолғалым жатыр. Өйткені бил Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2022 жылы балалар жылы деп жариялаған болатын. Сұрайды, қандай жұмыстар жасалды? Әрине. Балалармен бізде өте жылда жұмыс жақсы жасалады, көңіл көп бөлінеді. Міне жылдың басында айта кететін болсақ, номер 21-ші балабақшамен фото көрме өткізілді. Жаңағы балалардың өнерін сіздердің назарларыңызға ұсындық. Онымен таныс болдыңыздар. Және алдағы уақытта да көптеген біздің балалармен жұмыс жасауға жоспарларымыз көп. Олардың жаңа біз әрдайым студенттерді, оқушыларды бейнелеу өнеріне қызықтыру жолында әрдайым мастер шеберлік сабақтарын және де лекциялар оқылады. Сондай ол тек музей ішінде ғана емес, және де интернет желісінде де өткізіледі. Zoom платформасы арқылы. Zoom, Instagram. Түсінді. Енді нөмірі 21-ші балабақшамен енді бірлесе көрме жасадыңыздар, иә? Көрмеде жұмыстарды балалар сурет салмай жоқ әлде? Бұл жаңа тағы айта кететін болсақ, фото көрме. Яғни балалардың жаңағы осы Павлодар облысының өте әдемі жерлерін таныстыру арқылы және олардың отанға деген өз жеріне деген сүйіспеншілігін ояту мақсатында ұйымдастырылған көрме. Олардың өз араларында конкурс өткен, сол конкурстың аяғында вот жаңағы музей жерінде тамамдалды деп айтсақ болады. Түсінікті. Енді жыл сайын енді айтып жатамыз, иә, топтама маржандары деп, иә. Енді бұл коллекция қазір енді қорға енгізіліп отыр, жоқ әлде үлкен залда ілініп тұр ма? Ол маржандары ол алдыңғы жылдың соңында тамамдалды. Ал уже біз жылдың аяғында 90 айынан бастап тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай Тәуелсіз Қазақстан өнері атты көрмесін сіздердің назарларыңызға ұсындық. Онда 80-нен астам қазақстандық, мәскеулік, тіпті қырғызстандық авторлардың жұмыстары орнатылған. Және де әлі осы уақытқа дейін өз жұмысын жасап келеді. Түсінікті. Бұдан да басқа қандай да бір жаңалықтар болып жатыр ма, сіз айтып өтсеңіз? Және де біздің музейде әрдайым жаңағы ай сайын көрмелер, тақырыптық көрмелер болып тұрады. Яғни алдағы уақытта міне көктемнің келуіне байланысты, халықаралық әйелдер күніне байланысты көптеген көрмелер, мерекелік кештер болады. Келіп тамашалаңыздар. Біздің музей демалыссыз және үзіліссіз сағат 10-нан кешкі 6-ға дейін сіздерді күтуге дайын. Қазір енді эпид жағдайға байланысты көбісінде енді онлайн форматқа көшті ғой негізінде. Қандай да бір мәселе тағам жейтін болсақ, не болмаса енді киім алатын болсақ, не болмаса бір жерге барғымыз келсе, тым болмаса тіпті фильмнің өзін қазір интернет арқылы көретін болдық қой. Сол сияқты сіздердің көрмелеріңізде осы интернет платформасы арқылы да көруге болады ғой. Менің айтпағым, келушілердің саны қаншалықты қысқарды? Келушілер саны бұл жылы қысқарды деп айта алмаймын. Меніңше осы жылы қайта шектеулерді азайтып, біз баяғы форматта көрермендерді қабылдап жатырмыз. Ешқандай Павлодарда тұратын осы көркем сурет музейін, яғни көрмелерді көру бойынша қызығушылық артып келе жатыр. Ол әрдайымда, иә, қызығушылық тоқтаған емес. Және де былтырлары біз, иә, жаңағы карантиндік жағдайларға байланысты көптеген онлайн форматта да өткіздік. Ал қазіргі таңда біз қуанышпен айта аламыз, біз сіздерді ешқандай да жаңағы шектеусіз қабылдауға рұқсат берілді. Сондықтан біз демалыссыз өз жұмысымызды әлі жалғастырып жатырмыз. Енді маман ретінде сіз өзіңіз экскурсия болсыз, иә, музейде. Енді кішкене өзіңіз айтып өтсеңіз, келушілер енді көп болып жатыр, жалпы сізге де енді бұл енді қалай болады? Мысалы, өнерпаздар бос сахнада ән айту, бос сахнада өнер көрсету, бұл енді толық, яғни көрермендерге лық толы залда өнер көрсетумен енді теңестіруге мүлдем келмейді. Сол сияқты сіздердің жұмыстарыңызда да көрермендердің келуі маңызды ғой, иә?
әрине маңызды. Біз сол көрермендер арқылы көптеген жаңа нәрсеге де үйреніп жатамын. Мен өзім экскурсия бот ретінде бәрібір келіп, бізді тыңдағаны, өз ойларымен бөліскені, мен көбіне ол кісілердің де ойларымен осыны сұраймын. Бөлісіп, өзіме көптеген жаңағы жаңа қырларынан да ашылып атамын. Сондықтан көрерменнің келіп, оны біз сезінуіміз, бірге қарап, оны талқылап өте қызықты. Сондықтан маған келіп өткені ұнайды. Түсінікті. Енді қазір енді сіздердің ең басты көрмелеріңіз бұл әлбетте Бота Қабакенұлының тың жұмыстары, иә. Енді оны танымайтын адамдар жоқ. Келушілердің санында осы көрмеге арнайы келіп жатқандардың санында көп қой, иә. Әрине, арнайы келушілер де бізге арнайы хабарласып, біз өзіміз жаңағы Instagram желісінде бар жерде тарату арқасында жаңағы адамдар біліп келіп, сұрап, қызығып жатады. Оның ішінде тек үлкен жаңағы жастардағы емес, және жастардың өзі де, студент жастардың өзі қызығып, тіпті жаңа танысып жатқандарды адамдар көп. Сол арқылы өте қызықты, және білімін де жаңағы өнер жолында танытып, танысып жатыр десек болады. Асыл ханым, айтып өтсеңіз, енді өзіңіз өнертаныш ретінде осы Бота Машараптың қай жұмысын бір ерекше бағалар едіңіз, сізге бір қатты бір көңілден шыққаны, ұнағаны бар ма? Мәселен, Өсербай Шұранов өзінің осы көрмеде екі жұмысты атап өтті. Яғни соның біреуін айтып өтейік, бұл әлбетте Қамзин совхозы директорының бейнесі деді. Өйткені бұл жұмысты ол кісі бірге шеберханада жұмыс істеген кезде көзімше салып тип мына жұмыс істейді, иә. Ал сізге жалпы енді көрермен ретінде өзіңізге бір қатты ұнаған жұмыс бар ма? Бота Машраповтың ерекшелігі ол кісіде жұмыстары бір біріне ұқсамайды. Және де ол өз уақытысымен өте дамып заманынан қалмаған суретші десек болады. Ол кісіде жаңағы тарихи да суреттері бар, және де қазіргі заманауи стильде салынған суреттері бар. Мен нақты біреуін айтатын болсам, маған ол тарихи өнерде, және де жаңағы қазіргі заманауи өнерде өте қатты ұнады. Жаңағы келуші жастардың көбісі жаңағы оның графикалық суреттерін ерекше бағалауда. Маған да сол туындылары өте ұнады. Сол ерекшелігін байқауға болады. Ол суреттер әлі күнге дейін өзінің жаңағы қызығушылығын жоғалтқан емес адамдар арасында. Сондықтан, және де алдағы көп жылдықтарда да жоғалтпайды деген сенімдемін. Ол кісінің музей қорына сақтауға берген жұмыстары саналы ғой, деймін, иә? Саналы. Көп емес. Соның бірі өзінің баласының портреті болып табылады. Басқа да жұмыстары бар, иә? Түсінікті, керемет. Асыл ханым, біздің студиямызға келіп қойған сұрақтарға жауап бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді алдағы уақыттағы жоспарларыңыз болса, мархабат, айтып өтсеңіз. Әрине, алдағы уақытта жоспарымызда Галина Беспалова мен Өсербай Шұрановтың 70 жылдық мерейтойына экспозиция жоспарланып отыр. Және халық қолданбалы, сәнді қолданбалы өнер шебері Бақыт Сақындықовтың туғанына 85 жыл толуына, және Ұлы Отан соғысының қатысушысы суретші Михаил Калмогоровтың 100 жылдығына орай мерейтойлық көрмелер жоспарланып отыр. Керемет. Енді алдағы уақытта осы көрмелерге сәттілік тілейміз. Жағымды жаңалықтарыңыз болса, біздің студиямызға келіп, осылай бөлісесіз деген үміттеміз. Сізге көп рахмет. Құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар, бізде дәл қазір жаңалықтар. Сақтанып жүрейік.